Қазіргі жаһандану дәуірінде отбасылық құндылықтар жоғалып бара жатыр. Әсіресе жастардың дені отбасылық қарым-қатынас мәселесіне сауатсыз келеді. Сондықтан отбасы құндылығын бақытты өмірдің салтын дәріптеу мақсатында достық үйінде семинар, тренинг өтті. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты жүзеге асыру аясында отбасылық құндылықтарды насихаттау дәріптеу жөнінде осындай тамаша бір семинар-тренингті өткізіп жатыр. Шараның басты мақсаты жастарымыздың арасында отбасылық құндылықтарды насихаттау, ата-аналардың рөлін арттыру, абыройын арттыру, сонымен қатар отбасылық бюджетті жоспарлауды үйрету. Бәріміз білеміз, бүгін таңда елімізде, жерімізде ажырасулар өте көп. Ажырасу қоғамның басты дерті. Отбасындағы материалдық қаржының қиындығы мен жаман әдеттерге құмар болу шаңырақтың шаттығына байлау болып отыр. Көп нәрсені адамдар бүгін білмейді екен. Басқа өздерінің отбасылық өмірлеріне басқа жағынан қарау мәселесіне көп көңіл аудармайды. Өйткені бәріміз жұмыстан келеміз, телефонда отырамыз, балаларға көңіл бөлмейміз, бір-бірімізбен ара қатынаспаймыз, сөйлеспейміз. Проблеманың бәрі бүгін содан болып отыр. Адамдар бір-бірлерімен сөйлесу мәселесімен дұрыс қарым-қатынас жасамаудан ұрыстар, керістер көп болады үйде. Проблемалар көп. Жастар келгенде, әрбір жастар отбасылық келгенде, әрбір отбасының проблемасы жеке өздерінде. Оларды шешуге тырысып жатырмыз. Және соңғы жылдары ажырасу деңгейі түсіп жатыр. Балдар облысы бір қуантарлық жағдай. 5 жыл қатарынан түрлі тақырыптарды қамтып, облыс бойынша семинар, тренинг ұйымдастырып жүрген аталмыш бірлестік 42 айында тағы да жастардың басын біріктірмек жоспарда. Сондай-ақ Исабек Ишан хазіретіне жастар үшін экскурсия ұйымдастырмақ. Этот семинар нужен. Бұл семинар жастар үшін аса қажет. Себебі жасөспірімдерге жалпы отбасы деген не, және болашақта ол шаңырақ қалай құрады, туындаған мәселелерді қалай шешеді. Міне осы сұрақтардың барлығы осы семинар тренингте қамтылған. Бұнда сонымен қатар қаржылық сауаттылық тақырыбы көтерілді. Әрине, бұл отбасылық өмірде аса қажет, және де әрбір адамның жауапкершілігі турасында да айтылды.